Премьер-министр кеңсесінің қызметкері Маңғыстау облысына бөлінген газды Қарағанды аумағында заңсыз сатты деген күдікке ілінді. Сондай-ақ тағы екі азамат қамауға алынған. Бұл туралы елордалық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Шыңғыс Қабдулла мәлімдеді. Оның айтуынша 3,5 мың тоннаға жуық көгілдір отын 252 миллион теңгеден астам қаржыға заңсыз сатылған. Ал оның бағасы тұтынушыға жеткенше 3 есе өскен. Қазіргі уақытта осы іске қатысты энергетика министрлігі мен бірнеше облыс әкімдіктерінің лауазымды тұлғаларына қатысты тергеу жүргізілуде. При распределении объемов 2019-2020 жылдар аралығында әлеуметтік мұнай газының көлемін облыстарға бөлу кезінде күдіктілер лауазымдық өкілеттіктерін асыра пайдаланып, ішкі нарыққа газ жеткізу жоспарына қасақана жалған мәліметтер енгізу арқылы бірқатар облыстарға жеткізілген газ көлемін азайтқан. Салдарынан Павлодар, Шығыс Қазақстан, Алматы, Жамбыл облыстары мен Нұр-Сұлтан және Алматы қаласы 1,5 миллиард теңгенің газынан қағылған. Осы істер үшін күдіктілер Ақтау және Тараз кәсіпкерлерінен бірнеше мәрте пара алған. Айта кетейін, соңғы күндері еліміздің бірнеше өңірінде газ тапшылығы байқалып, көптеген газ құю бекеттерінде ұзын сонар кезек туындауда.